Бүгінгі сабақты ойдағыдай өткізеді деп барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Барлығымыз топқа бөлініп отырайық, жарай ма? Балалар, бүгін біз математика сабағынан 94-ші сабақ тақырыбы еселік салыстыруға берілген есептер. Балалар, бізде бөлім қандай еді? Қандай бөлім? Ару, бізде бөлім қандай? Салт-дәстүр және ауыз әдебиеттер. Жарайсың, отыра ғой. Өткен сабақта қандай тақырыпты өтіп еді? Кім айтады қане? Айта ғой. Санды бірнеше есе арттыруға және кемітуге берілетін есептер. Осы тақырыпты өттік, жарайсыңдар балалар. Ал үйге қандай тапсырма берілді? Кім айтады? Қане? Кім айтады үйге қандай тапсырма берілді? Қане? Айта ғой, Мағжан. Үй тапсырмасының 8-ші 61-ші бетті беріңіз. Мақпал, 4 жұмбақ, Шыңғыс, сұрақ белгісі, 2 есе артық. Шешуі 4 көбейту 2 тең мәнін табу үшін 2-ге көбейтемін 4-ті. Мәні 8. Спортзалда сөрелер берілген. Әр сөреде доптар орналасқан. Мұқият назар аударып қарасақ, қане неше сөре екен? 1, 2, 3, 4 сөре. 4 сөренің сөресінде неше көк доп? 3 көк доп. Ал қалған сөрелерінде қызыл доптан орналасқан. Қызыл доптан қанша екен балалар? 12 доп. Бізге енді балалар не белгісіз? Көк доп қызыл допқа қарағанда неше есе артық екені белгісіз. Олай болса балалар, есе артық деп тұр. Бұл жерде біз 12-ні, яғни бөлеміз 3-ке. Сонда 4 есе, мәні 4 есе артық. Жауабына 4 есе артық деп. Қызыл доптан көк доп 4 есе артық. Осы екінші есепте жаңағы алдыңғы есепке қарағанда кері есеп орналасқан. Спортзалда доп қоятын сөрелер бар, иә балалар? Сөре неше? 1, 2, 3, 4, 5 сөре. 5 сөренің жоғарғы сөрелерінде 4 сөресінде қызыл доптар орналасқан. Ал төменгі сөресінде көк доптар орналасқан. Қызыл доп қанша балалар? 12. Көк доп 3. Яғни бұл жерде есе кем деп тұр. Есе кем болғандықтан біз бұл жерде не істейміз балалар? Мән табу үшін бөлеміз. Екіні нешеге бөлеміз балалар? 3-ге бөлеміз. Мәні қанша? Мәні 4 есе кем екені анықталды. Ендеше балалар, жауабына 4 есе кем деп жазамыз. Мәні қанша бар? Жарайсың. Нөмірі 4-ші есепті болдық қой балалар, иә? Олай болса Әділжан оқып берші маған. Нөмір 4 есеп. Тостаған 15, табақ белгісіз. Тостаған табақтан 3 есе кем. Шешуінде 15-тен 3-ті бөлеміз, тең 5. Жауабы табақ 5. Өсеміз біз